лекция тақырыбы экологиялық аудит жүргізу бағыттары. Бұл лекцияда екі сұрақ қарастырамыз. Біріншісі экологиялық аудит жүргізудің негізгі әдістері. Екіншісі экологиялық аудит жүргізу бағыттарының түрлері. Үкілеттік органдарының эксперименттік бөлімшесінің жетекшілері қоршаған ортаны қорғау аймағында Қазақстан Республикасының бас мемлекеттік экологиялық сараптамасы болып табылады. Мекеме және мемлекеттік экологиялық сараптама жүргізу негізінде эксперттік бөлімше жетекшілері тәуелсіз және Қазақстан Республика экологиялық заңына сәйкес әрекет етеді. Сараптама жүргізуші мекенжайы тәуелсіздігі қоршаған ортаны қорғау аймағының өкілеттілік органымен бекітілетін олардың жайындағы жағдайымен және Қазақстан Республика заңына қайшы келмейтін олардың белгілеуі қаулы және басқа да шарттар кіретін қосатын жергілікті атқарушы органдармен қамтамасыз етіледі. Мемлекеттік экологиялық сараптаманы эксперті болып экологиялық сараптаманы жүргізу үшін керекті арнайы білімді және жеткілікті біліктілікті игерген және мемлекеттік экологиялық сараптаманы жүргізуге мемлекеттік экологиялық сараптаманы қойылған реттері органдарға қатысты тұлға болып табылады. Мемлекеттік экологиялық сараптаманың эксперті болып экологиялық сараптамаға тиісті құжаттарға тапсырыс беретін өкілі немесе мемлекеттік экологиялық сараптаманың объектілерін зерттеуші, сонымен қатар еңбектің қатынастарға зерттеуші немесе тапсырыс беруші тұратын физикалық және заңды тұлға заңды тұлға болып табылады. Лекция тыңдағандарыңызға рахмет.